Шахан Жаңақтары. Эфиопияның Аромия провинциясында тәртіпсіздікке қатысты бар деген күдікпен 200 адам қамауға алынды. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Дерек бойынша бұған ұлтаралық шилен себеп болған. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптаның соңында Аромиядағы қақтығыс салдарынан 23 адам қаза тапқан болатын. Осыдан кейін елді ереуілдер шарпып, оның арты тәртіпсіздіктерге ұласып кетті. Жергілікті билік оқиға болған жерге қауіпсіздік күштерін жөнелтті.